Ақтүтек боран бүгін еліміздің көптеген аймақтарын әбігерге салды. Республикалық маңызы бар жолдар жабылып, көлік қатынасына шектеу қойылды. Ал Астанада таң атқалы жұртшылық жұмысына жете алмай, көліктер кептеліп, кей жерлерде жарық өшіп, көшелерде жарнамалық баннерлер бірінен соң бірі құлап жатыр. Осыған орай төтенше жағдайлар қызметінің өкілдері халықты абай болуға, сақтық шараларын ескеруге шақырып отыр. Ал Елордадағы жағдайды әріптесім Аслан Қаженовтен білейік. Аслан, сөз кезегі өзіңізде. Ауа райының қолайсыздығы бүгін Астана тұрғындарын әбден әбігерге салды. Ақтүтек боранның салдарынан 5-10 метр қашықта келе жатқан көлікті көру мүмкін емес. Соның кесірінен қазір қаладағы бірнеше көшеде ұзын сонар кептеліс пайда болды. Тіпті жол көлік оқиғаларының саны да артқан. Бірақ нақты осындай жағдай қанша тіркелгендігі әзірге белгісіз. Бұған қоса Астана әуежайы әзірге түскі бірге дейін барлық өз жұмысын тоқтатты. Көліктер түгел, міне біздің өзіміз бір орында да қатты желдің екпінінен әрең тұрмыз. Бұған қоса қала маңындағы елді мекендерге қатынайтын қоғамдық көліктердің де қозғалысына шектеу қойылды. Мұнан бөлек Қосшы ауылдық округіне жарық өшіп қалды. Қазіргі уақытта Астанадан 5 бағытқа шығатын, яғни Павлодар, Қарағанды облыстары, Щучинск және Қорғалжын кентіне дейін және Қостанай облысы бағыты бойынша жақсы елді мекеніне дейінгі тас жолдарға көлік қозғалысы тоқтатылды. Астана қалалық әкімдігі болса, қалың қарды тазалауға барлық күштің жұмсалып жатқандығын хабарлайды. Дәлірек айтқанда, ол үшін 1345 техника тартылыпты. Кешегі тәулікте 34 мың текше метрден астам ақ ұлпа тазартылғанын хабарлап отыр. Бұдан бөлек 2000-ға тарта маман жолды аршып жатыр. Осы тұрғыда төтенше жағдайлар қызметінің мамандары жүргізушілерге алыс жолға шықпауға кеңес береді, бірақ оған көпшілік құлақ аспайтын секілді. Қазір менің әріптестерім қаланың бірнеше нүктесінде және аймақтағы тілшілеріміз осы ауа райына қатысты ақпараттар жинап жатыр. Алдағы сағаттың жаңалықтарына біз толығырақ айтатын боламыз. Аслан Қаженов, Әнуар Тәуекелов, хабар 24 үшін Астанадан.